Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Нұрбол KZ. Достар, қалайсыздар? Бүгінгі видеода сіздерге мен Free Fire'дың Free Fire'дан өзімнің атымды және де ВК парақшамды көрсететін боламын. Ал видео басталмас бұрын сіздерге өзімнің ВК парақшамды айта кетейін. Бұл мен 0-дан асқан ВК парақша. Бұған мен өзімнің суреттерімді, міне, достар, осындай өзімнің суреттерімді, әртүрлі қылып өзімнің видеоларымды салып тұрамын, посттар жариялап отырамын. Пиар жайлы сөйлескілерің келсе, давайте, достар, осы Нұрбол Жұмабаевқа друзья лақтырайық. Күнде мен күнде онлайн болып отырамын, кешке дейін, соған дейін онлайн болып отырамын. Қысқасын айтқанда, менің ВК парақшам, ссылкасы описанияда болады. Достар, біз, достар, Free Fire'ға қосылдық. Қазір біздің, достар, Free Fire қосылып болғасын айтатын боламыз, жалғастырамыз. Достар, міне, кірді, видео жалғастырамыз. Мен қазір осы Free Fire'ды ойнамаймын. Неге десеңдер, мен бұл Free Fire'ды кім менімен қосылып ойнағысы келеді, кім қосылып ойнайды, және де лайктарыңызды смело басып тастаңыздар. Нұрбол 2003 деп тұр. Міне, достар, көріп тұрғаныңыздай, Нұрбол 2003. Достар, маған друзья лақтырып, Free Fire'ды бірге ойнайық. Сосын кім менімен ойнаса, мен соны видео түсіріп, ютубқа салатын боламын. Сол адаммен, подписчиктермен ойнайтын боламын. Кім Free Fire ойнаса, плюс қойып кетіңіздер, ойнамайтындар бар болса, минус қойыңыздар. Ал, достар, сіздермен болған осы видео аяқталды. Лайк смело басамыз. Сіздермен болған Нұрбол KZ. Сау болыңыздар.